Кеш жарық, қадырлы көрермен, Жетісу телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей ел қамы хабары. Бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар. Сарқан ауданының әкімі Разбеков Марат Мейлісұлы. Аға, қош келдіңіз. Саламатсыздар ма. Ауыл ел алыстан келіп жатқаннан кейін бірінші сұрайтыным сол ауыл ел ауданның жағдайы ғой. Ауыл ел тыныштық. Аймағымыз негізі тыныштық аймақ. Өзі халқы да өзі сондай бір кішпейіл, жақсы халық. Сондықтан бүгінгі ешқандай да әңгіме жоқ. Бәрі көктемгі себу жұмыстарына дайындалуда. Қазір енді жер-жерде, аудан-аудандарда, қалаларда әкімдер өздерінің есеп беру, жаңағы қорытынды жиындар өтіп жатыр. Өзіңіздікі сәтті аяқталған шығар. Иә, жақсы болды. Бүкіл ауылдардың бәрін аралап шықтық. Ол жерде халқы да жиналды, сұрақтар да болды. Әрине, бұрындан келе жатқан сұрақтар болды. Онда қойды мысалы ел. Оны енді жауабын таба білдік, тауып та бердік. Кейбір сұрақтарды жаңағы облыс басшыларына да ұсынатын сұрақтар болды. Оны дайындап, облысқа ұсынып қойдық. Ол енді көбінесе сол жол мәселесі, басқа да енді сондай бір шаруалар. Иә, жаңағы мынау жол мәселесіне қатысты Алматы-Өскемен республикалық күре жол сіздерге жаңағы 57 шақырымы қарайды екен, ал ауданыңызда 49 шақырым жол бар екен. Бұл жолдардың ахуалы енді айтпаса да белгілі, жасалып жатқан шығар, жамалып жатқан шығар. Бүгінгі күнде сол жол мәселесі қалай шешіліп жатыр? Енді жол мәселесі жыл сайын бізге 3 миллионға жуық қаражат бөлінеді. Әрине бұл аз, неге десеңіз, бүгінгі күнге осы Сарқанның ауданының соның кейін ауылдың іші жолдарының жағдайы 54% қанағаттарлық емес. 54%? 54%. Енді ол туралы облыс әкіміне баяндадым. Бұл кісі жаңағы түсініп, оны енді көмектесеміз деп айтты. Енді соның нәтижесінде биыл біз мөлшерімен бір 30 шақырымдай жол жөндейтін боламыз. Оның ішінде жаңағы орташа жөндеу бар, асфальт салу Сарқанды қаланың ішінде мысалы, Қарабөгет ауылында, Қарғалы ауылында мысалы, Лепсі ауылында. Сөйтіп-сөйтіп ақындап жетеміз. Негізі жоспарымыз биыл кейбір көшелер даже мына қиыршықтас көрмеген көшелер бар. Биыл соны 100% бүкіл ауылдың жаңағы қиыршықтас көрмеген көшелерді төсеп шығайық деген біз ойымыз бар. Биыл соны жоспарлап отырмыз. Қадірлі көрермен, ескерте кетейік, біз тікелей эфирде қызмет етіп жатқандықтан қандай да бір көкейіңізде жүрген сұрақ болса, түйткілді мәселе болса, міндетті түрде қоңырау шалыңыздар. Қала коды 872-82 екен айта кетейін. Бүгін студия қонағы Сарқан ауданының әкімі Разбеков Марат Мейлісұлы. Аға, мәселен, жаңағы жолды айтып қалдық. Сізге қарасты жаңағы адам саны аз. Таулы жерлерде тұратын жаңағы тұрғындар, ауыл жерлері, мәселен Баянбай, ол жаққа жол төселу, жол мәселесі жалпы қарастырылған ба? Жоқ, ол жақ пока жоқ. Неге десеңіз, бұлар енді кезінде олар ауылда емес, бір отделение болып қалған бөлімше. Иә, бөлімше. Ол жерде мысалы Баянбайда онақ үй мысалы, онақ үй. Тура сондай ауыл бар, бізде Садовый деген ауыл бар. Ол жерде де бір 5-6 үй ғана тұрады жаңағы. Әрине бұл жол бізде облыстық маңызы жол болып саналады. Ол жердің жолы бүгінгі күнге әрине сын көтермесе де бүгінгі күнге жүруге болады. Енді бұл жақтан енді ешқандай пока әңгіме болған жоқ. Былтыр әңгіме болды. Осы Амутөрмен жаңағы Баянбайдың екі ортада қатынайтын жолда көпір жаңағы бұзыла бастаған кезде біз сол жерде барып жөндеп сағамыз ол жолда. Негізі бұл енді ауыл деп айтуға да болмайды, кішкентай ғана өзі отделение ғой, бөлімше. Сондықтан осы күндер ол тұрақ пока жаңағы неде жоқ, жоспарда жоқ. Жаңағы Садовый деп айтып қалып жатсыз, Сарқан өңірі енді білеміз. Көшелеріңіздің атауы, ауылды, елді мекендер, жаңағы ауылдық округтің ішіндегі кішкентек-кішкентек ауылдардың, мәселен, Покатиловка деген бар, Тополевка деген бар. Қайбір жылы сіз алғаш осы басшылыққа келгенде 2018 жылы Горки атындағы көшені ауыстырғандарыңызды білеміз. Жаңағы Күмісбек Уашев атындағы көшелер атауы
Елді мекендердің атауы алдағы уақытта өзгеріс таба ма? Ондай ұсыныстар бар ма тұрғындар арасында? Ондай енді ұсыныс болғанда былтыр үш ауылдың атауы өзгерілген. Қандай-қандай? Бұл енді так Ешкөлмес ауылы, бұл Соколовка деген ауылы, Ленка, Ашыбұлақ қойдыматыр, и Ақтума бе жағында Петропавловка деген ауыл. Бұлардың атаулары өзгерді. Бұл енді Садовый енді жоспарда бар негізі, деген бар. Сонан кейін пограничник деген ауыл, оны жаңағы шекарашыға деген атауын өзгерту деген не бар, ұсыныс бар. Ондай жоспарда бар. Жергілікті жаңағы шыққан елге танымал тұлғалардың атымен, есімімен атау. Көшелер жағы қалай болып жатыр? Көшелер... Қала ішіндегі көшелер? Қала ішіндегі көшелер енді 80% ауыстырылды деп айтуға болады. Енді қалған көшелер, түпір-түпірдегі көшелер, бұлар енді кезінде ауыстырылған. Енді бір-екі көше бар, ол енді жоспарда бар. Негізі қалған көшелердің атаулары, оларды жаңағы мына ұлығалықтың жаңағы тоже белгілі кімдер болған, мысалы Пушкин, Лермонтов сияқты көшелер жаңағы бұлар енді қалды. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа алсақ, содан кейін жалғастырамыз сұхбатымызды. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе көрермен? Мен Сахан ауданының тұрғыны Тұрлыбаева Гүлжан. Құрметті Мамат Мелісұлы, сізге істеп жатқан еңбегіңізге сәттілік тілеймін. Көптеген жақсы жұмыстар жүргізіліп жатыр, оны көріп жүрмін. Менің қоятын сұрағым, биылғы жылы біздің Сарқан қаласында жаңадан тұрғын үйлер салына ма? Рахмет. Рахмет көрермен, сауалыңызға. Жаңадан тұрғын үйлер салына ма? Рахмет. Сұраққа, биыл бізде жоспарда бар. Жоспарда бар. 50 пәтерлік жаңа көп қабатты үй осы биыл бастаймыз деп отырмыз. Биыл бастап, келер жылы примерно осы көктемде бітіп, жаңа ол ел халқына үлестіреміз. Нақты ол үй кімдерге беріледі? Ол үй жағдай шектеулі азаматтарға көбінесе солай беріледі. То есть ол жерде жаңа көп балалы бар, сонан кейін мүгедек, сонан кейін жетім балалар бар, соларға беріледі. Мамыр айында осы өткен жылдың дәл осы студияға өзіңіз келіп сұхбат берген уақытта ауызсу мәселесі көтерілген болатын. Қала ішіндегі де сырттағы ауылдарға жаңағы Баянбайға қатысты, Садовыға қатысты, сосын жаңағы Алтыразезге қатысты да айтқан едіңіз. Соның ішінде Кәкімжан Қазыбаев пен Қарабөгет ауылдық округіне де қатысты бұл мәселе көтерілген. Шешімін тапты ма? Шешімін тапты. Былтыр жаңағы осы мен баяндаған кезде облыс әкімі келіп, біз сапармен... Кешіріңіз, бұл сауалға қазір жауап берейік. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық, содан кейін жауап береміз. Көрермен, сіз байланыстасыз. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Ассалаумағалейкум. Мен өзім Лепсіні жақтың тумасы едім. Қазіргі таңда Лепс ауылына баратын жол қашан жасалып кетеді, соны білейін деген. Рахмет сауалыңызға. Сұрақ түсінікті шығар. Сұрақ түсінікті. Бұл енді облыстық маңызы бар жол. Ол жерде биылда миллиардқа жуық ақша бөлінеді. Ол енді Лепсіге дейін жол жасалынады. Но құрылыс биыл бітпейді. Келер жылы бітеді. Сондықтан тағы кішкене шындамдық білдіру керек. Қосымша айта кететін, Лепсінің ар жағына жаңағы көлдің жағалауына дейін 19 шақырым жол биыл жаңа күрделі жөндеуден өткізіледі. Негізі Лепсі ауылдың іші жөнделді, енді ары қарай көлге дейін жөнделеді, оға дейін жаңағы мына кольцодан дейміз, сол кольцодан Лепсіге дейін айналма жолдан кольцоға дейін жаңағы ол жол келер жылы бітеді. Жаңағы сұрағымызға оралсақ, ауызсу мәселесі. Кәкімжан Қазыбаев, Қарабөгет ауылдары. Бұл енді облыс әкімі сапармен келген кезде ол сұрақты сұрады енді. Ел жаңағы не деп жатыр, қандай әңгіме болып жатыр, осында бір күрделі мәселе бар ма деп едім. Сол жаңағы үш ауылды айттым. Үш ауыл болғанда ол жерде Кәкімжан Қазыбаев, Еркін и ПМК деген неміз бар, өзі бөлімше бар. Бұрыннан жаңағы бір ПМК-дан кеткен жаңа. Ол жерде де қалып тұрады, мысалы сол үш жаңағы неге ауылға ақша бөлдіріп жаңағы енді былтыр бастады, биыл құрылысы бітеді, оны енді құдай қаласа сол
көктемде. Бір ауыл, кстати, Кәкімжан Қабдай ауылы уже бүгін күнгі сушып жатыр. Сушып жатыр. Келер жылы маусым айында осы жұмыстың бәрі бітеді деп ойдамыз. Осы биыл. Жақсы, ал енді жаңағы Көктерек ауылына қатысты, спорттық нысан жаңағы мектебіне қатысты шаралар жасалынды ма? Так, ол туралы жаңа біз келіспе сөз жүргізгеміз. Бұл енді облыстық құрылыс басқармасы мен, сонан кейін облыстағы білім басқармасы мен арнайы комиссия құрып, жаңа ол жерге барып көрдік. Шешім әлі таппады. Шешім әлі таппады. Енді басшылар ауысып жатыр. Оның алдында да ауысты. Жалпы біздің ұсынысымыз жаннан бір спортзал салып беру деген. Ол кішкене қаражатты, кішкене көп емес деп ойлаймыз. Бұл демек, мектеп ешқандай қауіптілік жоқ, тек жаңағы спорттық залында ғана ғой, түсінгеніміз спорт залына қатысты ғана ма? Жоқ. Мектептің жалпы өзінің қайтадан құрылысын жасау керек пе, қайтадан салу керек пе жаңадан? Ол жаңа спортзалдың өзін жаңа мектепке жапсырма ғып бөлек ғимарат салу керек. Жаңа енді мына ескі здание, мектептің ескі зданиесі, бұл енді аварийн деп саналды, Бұл енді тек қана бұзу жолы ғана қалды деп ойлаймын. Марат мырза, бұл сұраққа қазір оралатын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Кеш жарық көрме, сәлеметсіз бе? Сарқан ауданына дүние сұрағым бар еді қоятын. Мен өзім Сарқан ауданы тұрмасымын. Енді ауданымызда жаңа мектеп салуға жоспарда бар ма екен? Сарқан қаласына? Сарқан қаласына, жаңа мектеп керек. Жақсы, көрермен, сауалыңыз түсінікті. Жалпы Сарқан қаласында жаңа мектеп сұрап жатыр тұрғындар. Қалада қанша мектеп бар? Қалада 5 мектеп бар. 5 мектеп бар. Бұлдың енді сөздің шыны керек, бұл кезінде 630 орындыққа арналған мектептер болатын. Бүгінгі күнге ол жерде 700-ден бастап 900 балаға дейін оқиды әр қайсында. Енді бүгінгі күнге екі жаңа несімен оқып жатыр бұлар. Екісімен дейін ғой. Екі ауысыммен, иә? Екі ауысыммен, аға. Но жаңа мектептің ол енді кішкене үлкенірек әңгіме болады. Негізі орын дайындақ қойдық. Орын дайындақ қойдық. Енді Зарқандтың тұрғызында болсаңыз, онда білесіз, жаңағы біздің бұрынғы автобаз деген жері бар. Соның бір бұрышында мектепке, жаңағы ішіндегі мини-центрмен керек жерді дайындақ қойдық. Ол енді назарда болады. Жалпы Сарқан қаласында 5 мектеп бар деп жатырсыз. Бұл жаңағы оқушылар санының көптігінен бір, жоқ мектептің жаңағы құрылыс сапасының төмендігінен ба? Қалай? Ол баланың көбеюіне байланысты. Бала көбеюіне. Иә, бала көбеюіне байланысты. Енді көшіп келіп жатыр мысалы Сарқанға, ауылдан келіп жатыр мысалы, басқа жақтан келіп жатыр. Оның кейін бала санында негізі қаланың өзінде өсіп жатыр. Сондықтан біз енді әрине бұл енді Алматының маңайындағы мектептер сияқты емес, дегенмен де халық саны осы Сарқандық ішінде өзінде, оның үстінде баланың саны өсіп жатыр. Енді жаңа мынау мектеп айналасындағы сұрақтар қазір оралатын боламыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Көрермендер бүгін өте белсенді. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Дауысыңыз анық естілмей тұр, қаттырақ сөйлесеңіз. Тыңдап тұрмыз көрермен, сауалыңыз болса қоя беріңіз. Кеш жарық. Сарқан қаласының тұрғыны едім. Тыңдап отырмыз. Сарқан қаласында баяғыдан тоқтап қалған тоқырау өзінде үлкен байлық бар. Соның құрылысы салынып қазір жатқанын көрдіңіз. Сол қашан ашылып, қыдығын қашан көреміз деген сұрақ еді. Рахмет көрермен. Не, больница шығар. Солай деді, аурухана ғой деймін. Аурухана енді сөздің шыны керек, анау көптен 30 жылдан бері тұрып қалған ғимарат болатын. Бұл енді қолға алып осыдан жыл болды, құрылысы басталып. Бүгінгі күнге ашылу дайындықта. Енді мөлшерімен осы жаңағы февральдың 25-іне мекен премьер жоспарлап отырмыз. Жоспарлығымыз бұл өте жақсы, өте жаңаға
адамға ыңғайлы сондай бір жақсы жаңағы несімен аппаратурасымен жабдықталған сондай бір больница болады. Енді многопрофильный деп отырмыз. Ол жерде мамандар келеді деп отырмыз жаңадан жаңағы білім алып. Осы жақын арада. Оны енді алдала айтып қоямыз. Шамамен қанша адамды қамтамасыз ете алатындай емхана бұл? Емхана негізі 105 койка арналған, төсекке арналған 105. Но жерде жаңағы роддом бөлек, хирургия бөлек, не бөлек, сонан кейін мына жолдың үстінде болғандықтан көрші екі аудан бар мысалы, Алакөлге баратын кісілер бар мысалы, сол ауырпаған кезде, бір жағдай болған кезде соның бәрін емдейтіндей жағдай жасалып отыр. Әсіресе енді жаз айларында көлдің маусымы ашылған уақыттарда сіздердікенде былайынша айтқанда 9 жолдың торабында отырсыздар ғой. Ал енді өздеріңіздегі қазір туризм саласы қалай дамып жатыр? Шекаралық аймақ болғаннан кейін белгілі бір құжаттың мәселесі де туристер арасында туындаған білеміз. Ұлттық парк өздеріңізде тұр. Жаңағы Балқашымыз бар. Таулы аймақсыздар осы жөнінде. Енді ол туризм мәселесі сөздің шын керек әлі ақырындап баяу-баяу жүріп жатыр. Бүгінгі күнге ұлттық табиғи паркінің 11 маршруты бар. 11 маршруты былтыр. Былтырдың өзінде 1500 сырттан келген адам жүріп шықты сол маршруттан. Сырттан келген адам. Но оның да бір мәселесі шешілмейтін бір мәселелері бар. Өйткені шекара аймақ болғандықтан ол жерге қосымша құжат дайындау керек. Өзі жаңағы ұлттық қауіпсіздік комитетінен жаңағы басқа неден шекарашылардан алу керек. Ол бір содан кейін екінші енді бұларда тырмысып жасап жатыр. Екі жаңағы бізбен солар жаңағы ұлттық паркінің жаңағы мамандарымен бірлесіп жоспар құрғанбыз. Негізі туристер кесе қайда алып барамыз, қалай алып барамыз жаңағы ол да жоспарда бар бізде. Но біздің жаңағы беріліп жатқан неміз қызметіміз кішкене сапасы сервис төмен болып тұр. Осы жерде бізге хабарласқан көрермен бар екен, қазір жалғастыратын боламыз. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Есімім Марат Бұлар. Біздің ауданға көгілдір отын тарту мәселесі қаралған ба? Жақсы, рахмет. Рахмет. Көгілдір отын туралы айта кетейін. Енді биыл жобалық сметалық құжаттар дайындалуда. Биыл енді мемлекет сарапатан өткеннен кейін осы мүмкін даже биыл құрылысы басталып кетеді. Осы Талдыраннан Ошаралы ауыл неге дейін, қалаға дейін по-моему 310 шақырым дейді. Мына газ құбырлары тартылады. Сол кезде Сарқандтың жанынан өтеді. Ол жерде жаңағы тек қана Сарқандтың жанынан емес, ол жерде Шыламыз ауылымыз бар. Қойлық ауылы бар, Алмалы ауылы бар жаңағы. Жаңағы биылдан басталып келесі жылы бітірсе, онда келесі жылдан бастап бізде жаңағы сол газ тарту жұмыстарын бізде баса кететін шығармыз. Лайым сол аяқ болсын. Жаңағы туризм саласына келдік қой. Туризм енді айттым, біздің бері жатқан қызметіміз сапасыз болып тұр. Жаңағы культура жоқ жаңағы. Соны культураны кішкене жоғарылату үшін соған жұмыс жасау керек. Оған кішкене шығын жасау керек. Оған жоспарлы түрде жаңағы жұмыс жасау керек. Оны келісім бар негізі. Оны жаңағы ұлттық табиғи паркінің мамандары барып оқып келді жаңағы. Сервис жағынан, қала жағынан жаңағы ол жұмыс енді шешімін табады деп ойлаймын. Осы биылдан бастап бұларда үлкен жоспарлар бар. Енді сіздің басқарып отырған ауданыңыз тікелей мемлекет бөлетін бюджетке тәуелді аудан болғаннан кейін, бәлкім осы жерде сервистік мәселеге, шетелдіктерді, табиғатымызды тамашалауға қызықтыру мәселесінде бәлкім кәсіпкерлермен де жұмыс жасау керек шығар. Түрлі демалыс орындарын ашып. Ол жұмыс негізі атқарылып жатыр. Осыдан бір 2-3 жыл бұрын жаңағы ұлттық табиғи паркінің өздері аукцион жүргізіп жаңағы 3-5 гектардан жаңағы жер бөліп берген осында ірі кәсіпкерлерге. Қызығушылық танытқан инвесторлар бар ма? Қызығушылық танытқан инвесторлар бар. Енді бұлардың сұрап жатқаны сол жерге дейін жететін жол мысалы. Жол мәселесі бірінші, иә. Свет мәселесі жаңағы. Қалған мәселесі өзіміз шешіп аламыз дейтін мысалы. Енді ол мәселенің жаңағы
біз негізі дайында жатырмыз. Сол сұрақтың бәрін облыс әкіміне жаңағы баяндаған кезде осындай бір сұрақтар болып жатыр деп, оны енді міндетті түрде баяндаймыз. Енді мен тағы айта кететін шаруа, екінші бізде туризм бағыты бұл Балқаш көл жағалауы. Былтырдан бері ол жерде жобалық сметалық құжаттар дайындалуда. 97 миллион қаражат бөлініп, ол жерге жаңа жобалар дайындалып, сараптамадан өткеннен кейін құрылыс жұмыстары басталады. Негізі бұл жерде жаңағы жоба бойынша күніне 50 мың адам бір күнде демалатындай жағдай болады. Ол енді мен енді нық сенемін, өйткені бұл ертең Лас-Вегас болып кетуі әбден мүмкін. Жаңағы өйткені ауа райы да қолайлы, суы да жақсы, жаңағы шипалы, содан кейін құмы да бар мысалы. Соған көп адам қызығушылық бүгінгі күнге білдіріп отыр. Тек қана бірақ қана сұрақ, бұл жерде су жүргізілмей, кәрі су жүйесі тартылмай, жаңағы свет тартылмай, жасалмай, ол жерде жер берілмейді. Өйткені өзіңіз білесіз, 50 мың адам бір күнде демалған кезде, 50 мың адам бір-бір жаңағы қағаз тастаса, уже қандай ластанып кетеді, мысалы бір бутылка тастаса. Сондықтан соның бәрі жаңағы сол жобада қарастырылады. Ол жобадан үлкен үміт күтіп отырмыз. Бұдан басқа да инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыру бар ма алдағы жоспарда? Сол жерде ма? Жалпы сіздің ауданыңызға қатысты. Ауданымызда ма? Ауданымызда бар, ондай жобалар бар. Туризмге қатысты? Туризмге қатысты жаңағы біз, мен айтқан жаңағы ұлттық табиғи парктің жерлерінде жаңағы сол жоба бар, сонан кейін Балқаш көлінің жағалауында. Сонан кейін бізде екі мұражай бар, бір кеңсе бар мысалы. Соны туристік бір маршрут қып жаңағы, сонан кейін ары-бері жаңағы тұретін, жүретін қызығушылық білдіріп жаңағы осындай бір мына сакральный орындар дейді ғой, сондай бір жерлерді қарайтын тарихшыларды апаратын киелі жерлер, иә, киелі жерге жаңағы апаратын сондай мүмкіндік туындайтын бір маршрутыңыз бар. Қойлығыңыз енді ешқандай Қазақстанда жоқ, сіздің қолыңыздағы ең басты қазынаңыз сол ғой, қойлықты мейлінше дәріптеу керек сияқты. Иә, қайлық бар, содан кейін біздің көтен тауы атамыз бар мысалы Лепсі өңірінде. Содан кейін сол жақтан шыққан Мұқан Төлебаев мысалы, сол кісінің мұражайы бар жаңағы. Осындай музейді көрсетіп, мына біздің ұлттық табиғи парктің өзінде сондай бір киелі жерлер бар. Соны көрсететіндей қазір мүмкіндік бар, енді оған жұмыс істейміз. Енді халықтың ең бірінші денсаулығын көтеру негізгі міндет, содан кейін жаңағы әл-ауқаты дейміз, содан кейін мынау мәдениеті, салауатты өмір салты. Бұған қандай жұмыстар жасалынып жатыр? Шалғайлы ауыл жерлерде баяғыдағы жаңағы мынау советтік заманда дейміз ба, жан жаққа тарап кеткеннен кейін ауылдық мәдениет үйлерінің бәрі бос қаңырап қалғанын өзіңіз жақсы білесіз. Сіздің аудандағы сондай ауылдарға, мәдениет үйлеріне қандай да бір құрылыс жұмысы жүргізіліп, жаңадан мәдениет үйін ұсынып жатқандарыңыз бар ма? Бар, ондай жоспар бар. Мына өткен жылдың аяғында облыс әкіміне баяндаған болатын, осы елдің бүгінгі күнге сұрайтыны жаңа осы мәдениет жағынан бір ғимарат болса екен деп, жаңағы бұрын тоқырау кезінде тоқтаған, жаңағы бұзылып жатыр түрлері, қазір жаңағы мына енді келесі жағдайда тұрған мәдениет үйлері жаңағы соны жөндесе деген сондай ұсыныс беріп жатыр деп айттым. Енді бұл кісі жаңағы тыңдап, оның әрқайсысының суретін жібердік, жаңағы содан кейін ауылдың жағдайын жібердік. Негізі төрт ауылдың мәдениет үйлерінің несін жібердік. Ол енді биыл атап кетуге бола ма осы ауылдарды, мәдениет үйлерінің жаңағы несін жібергендерді? Болады. Бұл көктерек ауылы. Көктерек ауылы, иә, пограничный жаңағы шекараш ауылы, Алмалы и қарабөгет. Соны бүгінгі күнге жобалық сметалық құжатын дайындауға қаржы бөлінді көктерек ауылына. Бір ауылға ғана? Бір ауылға, иә. Енді оны айтты, бір жылдың ішінде сіздерге үшеуіне әрине бермейміз, төртеуіне, жыл сайын бір-бірден беріп отырайық деп солай келісті.
Қалған ауылдар Көктерек ауылына барып мәдени шараларды көре тұрады ғой. Жоқ, ол жерде енді Лепсі өңірі ғой. Ол Лепсі өңірінде, мысалы Лепсінің өзінде бар, Мұқан Төлебаев та бар, бер жақта Көктеректе жоқ. Көктеректе жоқ, ол жерде өйткені ол жерде де мына негізі біздің жоспарымыз мына мәдени үй болса жаңа сонда бір нысан бір жақсы сонда бір үйірмелер болса кішкене халықтың санды көбейеді деп ойдамыз. Әрине. Ойдамыз, содан кейін ертең кешке мысалы халық жас болсын, үлкені болсын, бір жерге барса да мысалы әңгімелесе де біреу спортпен шұғылданса да әйтеуір бір кездесетін жерлер сондай болса көбірек. Сонда мен ойлаймын сол елде жаңағы саны сапасы да жаңағы болады деп ойлаймын. Ал шалғай елді мекенді жерлерге жаңағы оқушыларға, ауыл жастарына қазіргі бір заманауи мынау спорттық нысандар салынып жатыр ма? Енді шалғай ауыл деп мысалы Лепсі ауылының өзінде Лепсінің тумалары былтыр Асар, Лепсі Асар деген группа құрып жаңағы былтыр өздері 6,5 миллионға бір спорт площадка салып алды өздері. Ауыл азаматтары. Тура сонда жаңағы Абай ауылы бар бізде, Алмалы округындағы жаңағы ол жерде Жамантаев деген азаматтар сол ауылдың тумалары бұрын мектептің жанындағы бір ескі бір ғимарат тұрған. Бұл енді уже құлайын деп тұрған сондай бір ғимарат болды. Соны бұл кісілер жаңағы бізге ұсыныспен сұрады да, соны бізге берсеңіздер, біз соны жаңағы ремонттап, өздеріңізге қайтарып береміз деп. Сөздеріне тұрды, бұл азаматтар ремонттап, жаңа өзімізге қайтарып берді. Бүгінгі күнгі ол жерде оқушылар жаңағы спортпен кәдімгідей мектептен кейін күнде жаңағы шұғылданады. Енді ондай жақсы нәрселер әлде болады деп ойлаймын. Негізі әр ауылда бір-бір спорт площадка салып беру, бұл енді біздің жоспарымызда бар. Негізі ауылдың көбісінде ондай салынған. Но кейбір ауылдар бүгінгі күнге сұрап жатыр. Оны енді жоспар құрып, біз енді рет-ретімен жаңағы шет-шетімен ақырындап салып береміз оны. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етіп жатқандықтан қандай да бір сұрақтарыңыз, түйткілді мәселелеріңіз көкейіңізде жүрген болса, міндетті түрде хабарласыңыз. Біздің телефон нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтеміз. Осы орайда бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Кеш жарық көрермен. Сарханауданның тұрғыны Айсұлтан атым. Біз Шеркасы ауылдық округінде шаңғы базасы демалыс аймағы ашылған. Сол жерде жақсы достарымызбен, туыстарымызбен барып демалып жүрміз. Бірнеше мәрте барып келдік. Дегенмен де бұрыс болып тұр. Сол жерде жылынып отыратындай орындар, жаз уақытта шайханда дейміз, сондай бір орындар қарастырылды. Рахмет, өте жақсы сұрақ. Бұл енді былтыр сол шаңғы базды ашқан болатынбыз. Бұл өте бір жақсы қолайлы жер. Бір жағында шаңғы базасы болса, екінші жағында жаңағы тюбинг дейді ғой, сол тюбингпен жаңағы тебетін жер балаларға арналған. Оның төмен жағында бір айдын дайындап, но бірақ та енді ауа райының қолайсыздығына байланысты жаңағы ол айдынымыз болмай қалды, каток. Но бұл жаңағы ол Атешев деген азамат, осы біздің ауданның азаматы, несі азаматы, онымен жаңағы осындай келісім бар. Жаңа шаңғы баздың жаңа өздерінің бір нелері бар. Енді бір офис ретінде жаңағы жасап қойған. Соның жанына именно жаңағы ел демалатын, ел отырып шай ішетін жер дайындау деген ол жоспарда бар. Бұл енді қыста да болады. Енді біз биыл кішкене үлгермей қалдық. Оның сөзін шын керек кішкене мына қыста мына кеш басталды, одан кейін жауған қарымыз еріп қайта ауа райының қолайсыздығы. Сондықтан бұл жұмысты бастамадық. Негізі ол жоспарда бар. И жазда бұл жерде жаңағы қайықпен жүретін станция болады деп отырмыз. Ол жерде жаңағы қайықпен серуендей жаңағы немен жаңағы бір катамаран деген сондай. И оңында жағалауында жаңағы осындай бір елге демалатын жер, бір тамақ ішетін жер сондай дайын болады. Ол енді жоспарда бар. Енді мынау көктемгі уақытта жер-жерде
сел жүріп, су тасқын жүріп, әр түрлі облыстарда республика көлеміндегі әбігер болып жатамыз. Қазір көктем жақындап келе жатыр. Күннің күрт жылынуы, қардың қалың түсуі бірден бір жаңағы елді мекендердегі су қоймалары. Сізде де электр станциясы бар. Су қоймасы. Бүгінгі сол су қоймасының жағдайы қалай, жалпы халықтың қауіпсіздігі үшін осында бір айта кетсеңіз? Енді ол ГЭС, ГЭС-тің жаңа су қоймасы, жылда бүгінгі күнге 8,5 миллион текше метр су бар ол жерде. Бірақ та жаңағы келген су транзит дейді. Бұл келген су сразу ағып кете береді. Бүгінгі жерде 35-40 текше метр су ағып жатыр. Бұл енді аса көп емес. Неге десеңіз, ол жерде негізі салған кезде, құрылыс болған кезде, құрылыс жасаған кезде. Оның бәрі жаңағы ішінде бар, құрылыстың жобада да бар, ішінде де бар. И құрылыста оның бәрін жасап қойды. Ол жерде аварийный сброс деген бар мысалы. Ол жерде аварийный сброс секундына 300 куб суды жаңағы жіберетіндей мүмкіндігі бар. Ол біріншісі жаңағы 150 куб, екіншісі 150 куб. Қалыптан сасып бара жатқан суды автоматты түрде жіберіп отырады. Да. Бүгінгі күнге ондай пока қауіп жоқ. Неге десеңіз, жаңағы ГЭС-тің өзі қуаттылығы 17 мегаватт. 17 мегаватт жаңағы бүкіл бұларға керегі 60-70 куб су керек. Толық жұмыс істеу үшін. Бүгінгі күнге 30 куб, 30-35 куб ағып жатыр. Сондықтан ешқандай да жаңағы қорқыныш жоқ деп мен енді айтамын. Аудан халқы дегенмен де бұл енді табиғат әрине өздеріңіз білесіз неше түрлі болады. Енді оған біз енді дайын болу керек. Біз оған дайындық неше түрлі дайындық жүргізіп жатыр. Жаттығу болсын, енді келесі аптада да осы жөнінен біз жаттығу өткіземіз. Сіз басқарып отырған өңір ауыл шаруашылыққа жаңағы дамытуға өте қолайлы өңір. Жаңағы жер ексе де, мал өсірсе де, бұл енді су, жаңағы егіншілерге су мәселесі жоқ шығар. Бірақ жаңағы соя себу жерді бірден бір құнарсыздандырады деп шулап жатыр. Орнына басқа бір дақылдарды егу, қандай да бір жерді күтіп баптау сынды жұмыстар жасалынды ма? Ол енді әрине жоспарлы түрде ол жұмыстар жасалынды. Енді біріншіден мына соя деп отырмыз. Соя жаңағы мына Қытай бұршағы уже анау бұрында бір 10 жылдан бастап жаңағы елдер сеуіп жатыр мына жердің құнарлығы кетіп бара жатыр. Оны енді елдер де түсінді. Неге десеңіз, бұл соя болсын я болмаса басқа бір не болсын дақыл болмасын, сепкеннен кейін оның жыл сайын жаңағы удобрение сондай бір жақсартылады. Шашатын уы бар. Иә. Соның бәрін салмаса ол ертең жердің өзі өледі. Сондықтан ол түсіндірме жұмыстары негізі жүргізілді. Оның үстіне жаңағы өзіңіз білесіз, облыс әкімінің тікелей тапсырмасы бар. Жаңағы қызылшаның жаңағы несін көлемін ұлғайту деген. Бұл енді ол жөнінен біз де жұмыс істеп жатырмыз. Енді оған да жаңағы бұған мына агро өзінің бір кешендер нелері бар, жаңағы өзінің бір жоспарлары бар. Сева оборот дейді, басқа да жаңағы сол. Соған бүгінгі күнге түсіндірме жұмыстары әлі жүргізілуде. Енді былтыр 2850 гектар сепсек, биыл енді 3000-нан астам гектар себек деп отырмыз. Түсінікті. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық. Кеш жарық, көрермен. Кеш жарық, сәлеметсіздер ме? Мен Сархан қаласының тұрғынымын, Сантаева Ерке. Мына Сархан қаласында бізде көп қабатты үйлердің алдында абаттандыру жұмыстары жүргізілмеген. Соны биыл жүргізеді деп бір хабар естідік, сол жасалына мекен соны білсек. Мына детский площадка, балалар ойнайтын абаттандыру жұмысы ғой енді көп қабатты үйлердің алдындағы. Сол жұмыстар биыл жасалына ма, соны білсек. Рахмет көрермен сауалыңызға. Енді бұл жұмыс негіз жоспарда бар. Құжаты дайындалған. Бұл енді облыстан қаражат түскеннен кейін ол жұмыс жасалынатын болады. Бұл енді нақты жасайын деп мен айта алмаймын. Қаражат
болғаннан кейін бөлінгеннен кейін барып жасаймыз оны. Негізі құжат дайындалған. Енді мынау жаңа жыл аяқ бастық 2020 жылға алда жоспар көп шығар. Сосын мынау алдағы көктемдегі жаңағы науқан басталғалы тұр. Алдағы жоспарыңызды айта кетсеңіз. Енді жоспар негізі әкімнің жұмысы инвестициямен бағаланады. Біздің сол ауданға тартатын инвестицияның көлемі биыл 10 миллиардтан асады деп отырмыз. Негізі жоспарымыз бар. Оның ішінде су электростанциясын салу жоспарда бар. Сонан кейін жел электростанциясы жаңағы ол Лепсі өңірінде ол жерде 19 миллиард инвестиция құйылатын деп ойдамыз. Соның биылдың өзінде бір 6 миллиардтай құйылады деп ойдамыз. Сонымен қатар Жетісу БИФ мына қазір жаңағы көп әңгіме жүргізіп отыр ғой, жаңағы ет бағыттағы мал туралы жаңағы сол туралы жаңағы 3 октябрьде бір форум болды, осындай облыс әкімі ұйымдастырды жаңағы. Сол форумға қатысқан кезде осы екі ірі бизнесмен танысып, сол кісілермен жаңағы сөйлескен кезде бұлар жаңағы біздің жерге қызығушылық білдірді де саламыз деп, мен соның нәтижесінде бұлардың проектлері жаңағы инвестиционный деп танылды. Содан бізге енді келейін деп жатыр. Қазір жер бөлу мәселесі шешілсе болды жаңағы. Осында 10 мың бас бордақылайтын жер. Ол енді өте қомақты үлкен ірі проект деп айтуға болады. Ол жерде жұмыс орында ашылады жаңағы, ол жерде жаңағы мал санды, одан кейін еттің әлеуетін артыруды шаруалар сол жерде шешіледі деп ойлаймын. Сонымен қатар жаңағы өзіміздің неміз бар, кәсіпкеріміз бар, кәсіпкеріміз дәрілік шөптерді өндейтін завод. Ол жаңағы 200 тонна өндейтін завод, ол жерде де дейді бір 400-500 миллиондай қаражатқа инвестиция құйылатын болады. Осының бәрін біз енді жыл басынан жоспарлап қойдық, жылдың аяғына дейін сол іске асырылады деп ойдамыз. Бүгін уақыт бөліп біздің студиямызға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Қашанда ісіңіз сәтті болсын. Осындай берекелі, мерекелі күндерде жүздесіп, емен жарқын сұхбаттаса берейік. Жақсылық қана тілеймін, үлкен алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Келесі дүйсенбіде кездескенше аман сау болыңыздар.